Сіздерге мен Гауһар каналы, достар. Бүгін бізде жаңа видео «Бай мен кедей». Бұл кино сериалдың неше бөлімі болады, мен білмеймін. Ал барлықтарыңызға сәттілік. Азан болып қалыпты ғой. Барып ертерек жұмысыма баруым керек. Мен бүгін қатты тоңып қалдым. Үстіме киімді киіп алайын. Өзім әрең алған. Ұйқым қатты ашылмай келе жатыр. Осының ішінде енді бір екі клиент келсе болды. Мынаның ішінде бір борщ бар және де сорпа, гректің сорпасы және печенье, нан, солар бар екен. Ай, ұйқым да ашылмай жатқандай. Қашан клиент келеді екен? Ой, сәлеметсіз бе? Бар ма? Нан, печенье бар ма? Әрине бар, нан, печенье. Нешеу керек сізге? Төртеу. Екеуіне де төртеу керек па? Жарайды, қазір беремін. Төрт нан. Төртеу. Және де төрт печенье. Алты, бесеу, төртеу. Міне, бір нан, екі изумруд, бір печенье, бір изумруд. Ой, бір нан, бір изумруд, бір печенье, екі изумруд болады. Сонда сізде болады. Сізден 12 изумруд болады. Нан бір изумруд, печенье екі изумруд. Әне, ақшаны беріп жіберсеңіз, мен сізге печенье алып беріп жіберейін. Ой, рахмет. Міне сіздің печенье заттарыңыз. Болды. Уф. Қарныңыз тойсын. Бүгінгі 12 изумруд таптым, бұл жақсы ақша. Енді ананың ішінен өзім бір нан алып жеп алмасам, қатты қарным ашып кетті. Тойып қалдым. Барып үйіме барып заттарымды жинап қалаға барып келмесем. Уф, наконец-то қаладан келдім. Осының бәрі 12 изумрудқа жетпеді, тағы жартысын өзім қарызға алдым. Заттарым бәрін салып берейін. Тук-тук, не болды? Не керек? Алма бар ма? Алма менде мындай. Осын зачарованный алма бар және кәдімгі алма бар. Пирог торт алмайсыздар ма? Тортын бір стагын бөлін. Бір стак? Міне, сосын? Сосын алмадан 10. Алмадан он. Екеуін. Екеуін де ма? Кәдімгі зачарованный. Міне кәдімгісі. Ой. Он. Так, мынадан алдыңыз ба оны? Оның? Так. 9. Біреуін беремін, иә. Міне біреуін. И торттан бір стак. Сізден болады сонда, так, 64, так, екі стак изумруд болады. Болды, рахмет. Достар, мен бүгін екі стак изумруд таптым. Бұл өте керемет ақша. Мен бұл екі стак изумрудқа тамақ сатып алмаймын. Үйімді жаңартамын. Уф, үйімді жаңартып біттім ау. Үйім сәл жылып қалды. О, жылып қалдым, сәл болсын. Уф, рахат болып жатыр. Иісі шығып кетті өзі. Болып жатыр қалада. Не болды? Неме шығып кетті? Мен үйдің осындай костер алғанмын. Өшір ана костердің үйіме иісі келіп жатыр. Болды, болды. Сіздің айтқаныңыз болды. Қазір өшіремін. Костерді өшіруге тура келді. И сәл жалып қалды. Жерде бүйтіп қояйық. Менде зато өкіл бар. Осыған кішкене болсын тамақтарды толтырып жеймін. Міне, өшірдім. Жоқ. Болды. Екінші бөлім қаласаңыздар, достар, арнаға тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Мен бастапқы ютубермін. Бұл менің екінші бөлім, ертең шығарамын.